Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыңдар, достар? Бүгін біз атқа портал жасайтын боламыз. Вот, достар, мына жаққа келдік. Достар, осындай жерге келген кезде қалай жасайтынын, достар, үйретін боламын. Так, бірінші бізге лавалар шығу үшін осындай не блоктарды сындырып алатын боламыз. Так, мына жаққа бізге бару керек. Оппа, оппа, мына жаққа қоямыз. Все, и әрі қарай мына жақта обсидиан сындырамыз. Затында бізге бірінші алу керек. Екеуін алып алсайын. Все, мынаны да алып алайын. Все, мына жерден, так, қалай жауамын? Мына жерден жауайын и мына жерден. Все, и так, енді бізге мына обсидианды алатын боламыз. Болмайды ғой енді бұл деген алмаздың керек. Достар, әдейі дайындалып келген болатынмын осы заттарды мен творческий алып, сіздерге үйрету үшін. Так, енді бізге қалай еді, достар? Өзім де ұмытып қалдым енді, жалпы, бірақ білемін енді, ұмытып қалған болсам да. Мына жаққа қоямыз ғой. Все, енді мына жаққа өтеміз. Так, мыналарды сындырып алайық тез тез. Мына су кедергі істейді, достар. Неге судың астында блок жай сынады, білесіздер ме? Осыны бүйтеміз, әрі қарай мыналарды жауып тастаймыз да, мынаны сындырамыз ғой енді біздер деген тез тез. Опа, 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 болса. Все, болды. Так, енді мына жаққа қоятын шығармыз, міне, бүйтіп. И бұның астында да блок болу керек, оны сындырып, сені жақындату керек, әйтпесе бізге төрт блокты болып кетсе, болмайды ау. Так, біз деген енді сөйтеміз да, достар. Так, біз обсидианды сөйтіп суды құйып аламыз, әйтпесе обсидиан бізде кетпейді мында. Так, ой, мен лаваға құйып жіберіппін ғой. Міне, мына жаққа құйып жіберіппін ғой деген ғой. Бізде уже екі обсидиан бар, көрдіңіздер ғой, достар. Осыны сындырамыз тез, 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 сынсай, болсай. И так, бұны аламыз енді, достар. Біз мына жаққа міну керек сияқты. Міне, иә, достар, міне, астында да екен. Мә, бізде төрт блок болып кетті, достар, қате шығып кетті, по идее. Так, көрейік сонда да енді, төрт блокқа істеле ме екен, а? Достар, жауып көрейін қазір. Мен зажигалка алып алуым керек еді. Так, мынаны бүйтіп жауып тастайыншы. Достар, мен зажигалка алуым керек еді, күтіңіздер. Достар, мен зажигалка алған болатынмын, бірақ та маған төрт блокқа істемейді еще бұл деген. Сол үшін мен оларды сындырамын, үштілікті блокқа ғана істейді екен да. Достар, мен қазір мынаны жақындататын боламын. Мына астынан төрттілікті блок екен ғой, мына бір, екі, үш, төрт, көрдіңіздер ғой. Так, енді бізге оны жақындату үшін обсидиан керек. Мына жерде сандықтар, ол сундуктан бізге әрі заттар керек емес негізі, өзімізде заттар бар атқа баратын. Оның ішінде негізі зат болу керек, обсидиан, бірақ бізге керек емес ол, бізге осы керек. Қазір барып түсеміз. Все, так, обсидианымыз қайда? Мына жаққа алайық. Так, оппа, оппа, енді бізге екеуі керек. Мына біреуін алып, давай, алын, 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 бол, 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 уақыт жоқ. Все, алынды ма? Жоқ. Все, алып аламыз. И так, енді оны мына жаққа қоямыз. Так, енді последний қаяқтан табамын мен? Мынаның астынан мына біреуін көріп мына судың ішінде. Қайсы көрейік? Міне, бар екен, сындырамыз оны. Давай, ана судың астында болмайды ғой, сохранять ететін болды ғой. Е, керек емес қой. Мына суды жауып тастай қояйыншы бүйтіп. Зачем маған өйтіп қиналып? Бүйтіп жауып тастай саласың. Все, болды. Енді мынаны бүйтіп, оппа, оппа дейсің да, бүйтіп сындырып тастай қоясың. Все, болды. Так, енді бізге мынаны сындыру керек. Қай жаққа түсті? Алынды ма? Все, алынса болды. Так, мінеміз, мінеміз. Все, кеттік енді. Достар, қазір атқа барамыз, біздің портал болады. Оппа, и міне, достар, порталымыз дайын біздің. Все, болды, көрдіңіздер ғой. Так, мына яблокомды жеп алайын, золотой. Кеттік. Ал, күтеміз. Загруз етіліп жатыр бізде мир, күтейік кішкене. Все, достар, келдік, келдік ау. Міне, достар, келдік осындай портал батқа. Е, анау не, новый мап қосылған ба? 1.61. Достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға жазылыңыздар. Сау болыңыздар, достар.